Ассалаумағалейкум елі, ата енесін өлтірді деген күдікке ілінген сұлтан, әйелі Ақбаян екеуі Индонезияда ұсталды. Бұл кісілер ұсталғанын көріп, кейбір адамдар айтып жатыр, мына Ақбаянның бұл іске жалпы бұл қылмысқа қатысы жоқ сияқты деп. Бұл екі кісінің ұсталып қамалып жатқан видеосын қарасаңыздар, Ақбаянның қалай аң-таң болып, ештеңені түсінбей жатқан түрінен байқауға болады. Не отқанның хабары жоқ екенін түрінен байқауға болады да. Ол деген Ақбаянның түрінен байқалып тұр, бұл эмоциясы өтірік емес, шынайы эмоциясы екен. Жаңа өтірік жасайтын болса, ештеңе білмей түсінбей жатқан сияқты болса, біліп тұрады ғой адам түрінен. Жоқ, олай емес. Шынымен де не отқанын түсінбей жатқанын түрінен білуге болады. Одан кейін жаңағы адамдар айтып отыр, мына Ақбаян ештеңе білмейтін сияқты, ештеңеден хабары жоқ сияқты деп. Олай айтуға себеп бар. Бұл Ақбаян, бұл кісінің кішкене денсаулығында, ақыл есінде ақауы бар екен. Түсіндіңіздер ма? Ақыл есінде ақауы бар кісі екен. Сондықтан да жаңағыдай әңгіме айтып жатыр да. Міне, енді ауыр бірдеңе айтайын да, Ақбаян бар ғой, өзінің ата-анасы жаңағыдай марқұм болып кеткенін де білмейтін сияқты, түріне қарасаңыздар. Енді былай да, бұл Ақбаянның бұл қылмысқа қатысы бар ма жоқ па, ол енді уақыттың еншісінде уақыт көрсетеді. Келеді, Қазақстанға айтып келеді, тергейді анау мынау. Енді мына жерін түсінбей жатқан шығарсыздар, сен не айтып жатсың? Мына ақыл есінде ақауы бар адам қалай қылмыс жасайды, қалай қылмысқа қатысы бар ма жоқ па деп жатсың сен, деп түсінбей жатқан шығарсыздар. Былай да, басында былай болған болатын. Күдікті ретінде тек Сұлтанға іздеу салған болатын, ал Ақбаян куәгер ретінде іздестіріліп жатқан болатын. Із-түзсіз кетті деп Ақбаянды, ал Сұлтанды күдікті деп сөйтіп іздеген болатын. Бірақ артынан мынадай ақпарат шықты. Екеуі де күдікті ретінде іздестіріліп жатыр екен деген. Соған нетіп жатырмын ғой, уақыт көрсетеді деп. Қараңыздар, қазір бұл істе із-түзсіз табылмай жатқан, хабар ошарсыз кеткен екі кісі бар. Табылмай жатқан мына Ақбаянның бауырлары екеуі де. Бурыл бір қыз, Наурызбай мен Мейрамгүл дейтін. Мына Мейрамгүл соңғы рет осы қылмыс болардың алдында Ақбаян мен Сұлтан күйеуі екеуі төркінге келген екен. Келіп 2-3 күн жатып кеткен екен. Кетерде жалғыз кетпей бұл екеуі жаңа Мейрамгүл дейтін қызды алып кеткен екен. Бірақ Индонезияда екеуі ғана салып отыр. Мейрамгүл қайда? Құдай сақтасын, енді жаңа айттым ғой, уақыттың еншісінде жақында білетін боламыз. Жалпы бұл іс туралы не ойлайсыздар? Мына Ақбаянның мына қылмысқа қатысы бар ма жоқ па? Сол туралы не ойлайсыздар? Жазыңыздар, жақсы.